елуде еңсерген Руслан Омарғазинді сүйген жар баянды махаббаттан туған балалары жанашыр бауырлары да болды. Бірақ псевдо-салафизм идеологиясы ақылын жеңіп, бүгінде ол жалғыз қалды. Діни алауыздық тудырып, терроризмді насихаттағаны үшін сот оны абақтыға 7 жылға қамады. Салафизмді ұстанған адам қазір ол мазхабтан ол алыстайды. Мазхабтан ол одан сайын алыстай береді, өзінің ата бабасынан алыстай береді. Салафизмді ұстанған адам ол айтады, ертең жау тисе біздің мемлекетке ол соғыспайды. Кәпірлердің мемлекет үшін соғысу ол күнә. Намазхан емес адамдар бірдеңе проблема болса еврейлерді кінәлайды ғой. А біз өзақ имамдармен біздің мына мемлекетті мына бәрін кінәлайтын болды. Оқшауданған топ өз нәпсісімен күреспей, өзгелердің иманымен алысты. Әмір Сымақтың айтқанына көніп айдағанымен жүрді. Ойы жоқ кертен қаққан надандар оңай олжа үшін қолын қанға малудан тайынбады. Бұлар Алматы облысындағы кәсіпкерлердің біріне қастандық жасап, елден қашуды жоспарлапты. Менің подельнигім үлкен кісі, менен де үлкен кісі. Сонда шамалғанда үйінің қасынан бүйтіп айналады. Міне мынау үйі, мынау воротасы, мына жерде охрана бар, мына жерде охрана жоқ. Бұны атып тастау керек деді. Деструктивтік діни ағымдардың ұстанушылары көбінесе жасайтын қылмыстардың түрлері жаңағы ұрлық, алаяқтық, ақша бопсалау өздерінің әрекеттерін жаңағы діни көзқарастарымен ақтауға тырысады. Мысалы, біз жасаған қылмыстан табылған табысты біз баяғы өзіміздің дінімізді насихаттауға, өзіміздің жамағатымыздағы адамдарға көмектесуге таратамыз деген осындай себептермен ақтағысы келеді. Ол өтірік әрине, себебі ол қылмыстың бәрі жасалатыны жаңағы пайда күнемдік себеп. Құзырлы органдар Омарғазинді қылмысқа жеткізбей тұтқындады. Дерадикализация жұмыстарына тартылған теологтар Русланның бір емес бірнеше ағымның идеологиялық илеуінен өткенін анықтады. Қазір ол қатерлі вирус адамды даналыққа емес жауыздыққа итермелейтінін ұққандай. Ханафи мазхабына өтудің бір себебі ол кісінің бұл ханафи мазхабындағы жүйенің барлығына және де ілім беру уақытында жаңағы ұстаз, медресе, мектеп бар екендігіне көзі жеткен. Ал салафизм бағытындағы адамдардың бұлардың тек қана әрбірі өзін шейх Сымақ санап, өзінің пәтуаларын шығарып, бір-бірін тәкфир мәселесінде айыптаған, өзілер бірнеше жік-жікке бөлінген жағдайларды көріп, бұл кісі беті қайтқан. Маркетинг, сіз сонда кісі тарту керексіз сонда, иә? Оған тартқан сайын сізге бонус түсе береді, ақша түсе береді, иә, мысалы үшін. Амында сіз тартқан сайын сіз өзіңізді мен сауап жинап жатырмын деп есептейсіз. 3-4 әйел алып алады, содан кейін жатады үйінде. Ештеңе істемейді, содан кейін айтады, ай, анау имам кінәлі, анау кінәлі, өзі жұмыс істемейді. Салафизм идеологиясы ол надандық. Бұл надандық. И все. Бірнеше жыл надандықты насихаттаған Омарғазин қазір зайырлы қоғам құндылықтарын қабылдаған дәлелді бәлек. Оған өзгелер сенгенмен әзірге ең жақын деген жанұясы сенбей отыр.